шетелдегі сайлау учаскелері қазақстанда болатын саяси науқанға дайын қазір 68 сайлау учаскесі сақадай сай тұр ал онда дауыс онда барып дауыс беру отандастардың өз құзыретінде дейді сыртқы істер министрлігі учаскелер қазақстан елшілігі бар елі үш мемлекетте орналасқан сыртқы істер министрлігінің ақпаратына сүйенсек қазір он екі мыңдай қазақстан азаматы дауыс беруге дайын мемлекет шетелде жүргендердің дауыс беруіне барлық жағдайды жасаған ал дауыс беру құқын пайдалану немесе тыс қалу азаматтың өз шешімі министрлік кезектен тыс президент сайлауына байланысты ешқандай үгіт насихат жұмыстарын жүргізбейді шетелде оқитын студенттерді жұмыс істейтін азаматтарды сайлауға мәжбүрлеп қатыстыру жоқ дейді сыртқы істер вице министрі согласно сағат айырмашылығына қарай шетелдегі бірінші сайлау учаскесі токиода ашылады яғни қазақстан уақыты бойынша таңғы төртте жапонияның жергілікті уақытымен таңертеңгі жеті нөл нөл ал соңғы учаске сан францискода жабылады ол жақпен уақыт айырмашылығы 13 сағат демек ол жақта дауыс беру дүйсенбі таңғы сағат тоғызда тоқтатылады